Қазақ поэзиясында жаста болса бүгінгінің Мұқағали атанып үлгерген ақын Ершат Қайболдин. Әдебиетке өзіндік қырмен келген талант иесі Арайлы Ақтөбе төрінде дүркіретіп алғашқы шығармашылық кешін өткізді. Осылайша рухани азық іздеп келген көрермен ақынның өлеңдерін өз аузынан естіді. Ал әндерін танымал эстрада жұлдыздары шырқады. Ойылы өлсе емес пе мен өлгенім? Балықшылар бос қайтып келе жатыр көрмегендей болыңдар көргендерің. Ақынның алғашқы кеші өзінің туған өлкесі Ақтөбенің төріндегі өнер орталығында өтті. Залға лық толған көрермен оның әрбір өлеңін қосылайтып кештің көркін қыздырды. Жазған туындылары халық арасында лезде танымал болып кететін талант иесі бұл менің жылдар бойғы еңбегімнің жемісі. Сондықтан алғашқы шығармашылық кешімді беріп, халық алдында есеп беруге бел будым дейді. Кештің атауы достарға өлеңнің жеке шығармашылық кешімі осы 10 жыл бойы жазған әндерімді елдің алдында бір есеп берейін, өнерімді көрсетейін деген мақсатта халыққа бір көңіл күй сыйлайық деген аға бауырларымыз өнердегі жиылып келді. Осы кешті өткізуге мұрындық болған жанында жүрген бауырларыма бәріне рахмет көп көп. Халыққа рахмет осылай. Алақанына салып аялап жүрген. Иә, ақынның кеші жалғыз өтпеді. Талант иесіне демеу беріп, қолдау көрсеткен өнердегі ағалары Мейрамбек Беспаев пен Нұрболат Абдуллин, Ғазизхан Шекербек бастаған бір топ эстрада жұлдыздары. Олар Ершаттың сөзіне жазылған әндерді шырқап, құлақ құрышын қандырды. Ершаттың торыспасы әу бастан ұнайтын. Енді қазір кейінгі кезде көптеген жақсы әншілерге әндеріне сөз жазып жүр. Әнге сөз жазу да оңай емес негізінде. Елдің құлағына жатталатын, елге ұнайтын сөздер таба білу ол да бір ақынның шеберлігі. Елде жүріп ақ, елдің сөзін сөйлеп, сондай үлкен-үлкен шығармалар жазуына тілектеспін. Расымен де Ершаттың танымал эстрада жұлдыздары шырқап жүрген хит әндері көп ақ. Соның бірі де бірегейі тырнақ алды кешіне арқау болған достарға әні. Алғаш бұл әнді мүйізі қарағайдай өнер иелері Мейрамбек Беспаев пен Ғазизхан Шекербек орындаған болатын. Ғазизхан Шекербек бауырымыз екеміз бір дуэт жазғанбыз достарға деген әнді. Сол Ершаттың сөзіне жазылған. Солда елдің көңілінен шықты деп есептейміз, ойлаймыз. Барған жерде түкпір-түкпірде осы әнді қосылып атырып, достарымыз сылғи жіберіп жатады, қуанып жатады, қуаныштарында айтылып жатады. Сонда сол Ершатты бүгін шын жүректен құттықтаймын. Өзі 30-ға келген екен, 30-ға келіп осындай жақсы дүниелерді алып келіп жатқан ақын бауырымыздың болашағы зор деп ойлаймын. Әлі талай-талай шығармашылық табысты болып жатқан бір жеңістерінде бірге келіп қасынан табыламыз деп ойлаймын. Сонау қайында ауылының топырағынан нәр алып өскен өршіл ақын 30 жасында орда бұзып, поэзияға шөлдеген халықты қара өлеңімен де, сазды әнімен де сусындатты. Нұрболат Қуантайұлы, Жасын Жалбақов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.